Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар. Бүгін бізде 30-шы сабақ. Сабақтың тақырыбы осы шақ болымсыз түрі, отрицательная форма настоящего времени. Сұрағы не істеп жатқан жоқ. Это вот формула, по которой мы будем видоизменять наши глаголы. Хочу сразу же обратить ваше внимание на глагол «жатыр». Жат – это усеченная форма глагола жатыр или основа глагола жатыр, поэтому суффикс «қан» добавляется к основе жат. Ну, здесь отырған, тұрған, жүрген, все это добавилось согласно правилам закона сингармонизма. Открываем шторку. Будем рассматривать пример третьего лица, поэтому сразу же поставим местоимение «гол» перед глаголами. По формуле идет присоединение суффиксов. Присоединяем снова же согласно закону сингармонизма. Жазып, твердое слово твердый суффикс. Мягкое слово мягкий суффикс. Сюда подходит «п», сюда подходит «п». Жатқан жоқ. Чтобы не терять время, сразу же подставляем жатқан одновременно. Следующее слово это жоқ. Теперь эти глаголы стоят в отрицательной форме настоящего времени. Читаем и переводим. Ол жазып жатқан жоқ. Он не пишет. Ол күтіп жатқан жоқ. Он не ждет. Ол қарап жатқан жоқ. Он не смотрит. Ол құйып жатқан жоқ, он не наливает. Рассмотрим спряжение в отрицательной форме настоящего времени. Итак, как мы уже говорили, что среди всех этих 4 глаголов самым употребляемым является глагол жатыр. Поэтому остальные формы мы уберем. И рассмотрим пример с глаголом жатыр. Жатыр в данной конструкции имеет форму жатқан, потому что от глагола жатыр жат является основой глагола. А как вы знаете, все суффиксы, аффиксы добавляются только к основе глагола. Итак, по формуле мы присоединяем суффиксы к основе глагола. Твердая основа значит твердый суффикс. Мягкая основа – мягкий суффикс. Следующее в очереди это жатқан. Жазып жатқан. Көріп жатқан. Плюс жоқ. Теперь к данной конструкции добавляем местоимение с окончаниями. Итак, давайте начнем с первого лица на этот раз. Итак, мен жазып жатқан жоқпын. Я не пишу. Сен жазып жатқан жоқсың. Ты не пишешь. Сіз жазып жатқан жоқсыз. Вы не пишете. Ол жазып жатқан жоқ. Он или она не пишет. Мен көріп жатқан жоқпын. Я не вижу, я не смотрю. Сен көріп жатқан жоқсың. Ты не видишь, ты не смотришь. Сіз көріп жатқан жоқсыз. Вы не видите, вы не смотрите. И ол көріп жатқан жоқ. Он или она не видит, не смотрит. Рассмотрим спряжение глаголов настоящего времени отрицательной формы во множественном числе. Формула вот такая. Негіз плюс п плюс жатқан жоқ, пыз, сын, сыз и плюс окончание множественного числа дар. Итак, открываем шторки, подставляем суффиксы. Далее жатқан. Сюда тоже. И добавляем жоқ. Подводим местоимение с личными окончаниями. Итак, біз жазып жатқан жоқпыз, мы не пишем.
Сендер жазып жатқан жоқсыңдар. Вы не пишете, простая форма. Сіздер жазып жатқан жоқсыздар. Вы не пишете, вежливая форма. И олар жазып жатқан жоқ. Они не пишут. Біз көріп жатқан жоқпыз. Мы не смотрим, мы не видим. Сендер көріп жатқан жоқсыңдар. Вы не смотрите, вы не видите. Сіздер көріп жатқан жоқсыздар. Вы не смотрите, вы не видите. И олар көріп жатқан жоқ. Они не смотрят, они не видят. Получилась вот такая увесистая конструкция. Ну, это и есть характеристика агглютинативного языка. Мысалдар, примеры. Мақала оқып жатырсың ба? Жоқ, оқып жатқан жоқпын, аударып жатырмын. Қиын ба? Жоқ, қиын емес. Статью читаешь? Нет, не читаю, перевожу. Трудная? Нет, не трудная. В завершении урока можем сказать, что отрицательные формы настоящего времени образуются путем прибавления к основе основного глагола суффиксов «ып», «п», плюс суффикс «кан», добавленное к усеченной форме «жат» от глагола «жатыр» и личные окончания.